Қытайда жаңа жылды тойлату басталды. Чунзе, немесе көктем мерекесі, бұл қытайлықтар үшін қасиетті саналады. Жыл бойы демалысы жұмыс істейтін еңбекқор халық үшін мейрамды тойлату 40 күнге дейін созылады. Бүкіл Қытай қызыл реңге бөленіп, жын шайтандарды шошыту үшін күні-түні от шашады. Тілшіміз Нұрбек Бекен толықтырады. Қытайлықтар асыға күтетін жылдың ең басты мерекесі шағанды тойлатуды бастады. Мерекелік шаралар негізінен қаладағы ірі орталық саябақтарда аталып өтіледі. Бірақ мұнда кіру ақылы. Кісі басына 300 теңге. Ішкі нарық өте алып болғандықтан бұл күндері қала бюджетіне толағай табыс түседі. Бейжіңге мереке күндері өзге қалалардан мыңдаған туристер ағылады. Тек былтыр бұл дейтан саябағына 7 күннің ішінде 1 140 000 адам келген. Мұнда ішкі туризм жақсы дамыған. Оның үстіне астанасын көруге асық қарапайым қытайлықтар өте көп. Қаладағы көрікті жерлер негізінен сырттан келген жұртқа лық толы. Суретке түсіп мәз болып жатқанда солар. Бірақ биыл қой жылын ырымшыл халық жайсыз болады деп болжайды. Өйткені Цин дәуіріндегі патшайым Цыси осы жылы дүниеге келген және тағдыры ауыр болған. Дегенмен байлық пен бақытты шақыру үшін қытайлар қызыл түсті қойдың ойыншығын сатып алуда. Бүгін көктем мерекесінің бірінші күні. Біз басқа қаладан Бейжіңге арнайы осы мерекені тамашалауға келдік. Керемет әсердемін және өзіме қажетті әдемі заттар сатып алдым. Жыл бойы жұмыс басты болғандықтан осы күндерді пайдаланып, астанамыздың көрікті жерлерін араламақпын. Саудагерлер үшін де мереке қарбаласқа толы. Саябаққа келгендер түрлі ойындарда бақ сынап, сыйлықтарға кенелек. Тіпті жолы болмағандардың өзін қуантып жіберуге тырысады. Биылғы мереке мен үшін өте қызықты өтіп жатыр. Халық та көп. Саудамыз қызып, ойын сауық орындары жақсы пайда табуда. Бірақ бастысы ақша емес, жұртқа жақсы көңіл күй сыйлау. Кейбіреулер ұталмаса да, біз құр жол жібермеуге тырысамыз. Қытай жаңа жылындағы ең маңызды шараның бірі ұлттық тамақ жасау. Соның бірі циба деп аталады. Оны күріштен жасайды. Алдымен әйелдер қауымы күрішті ыстық суға пісіреді, сосын еркектер келсаппен түйеді. Езіліп қамырға ұқсас түрге енгенде түрлі дәмдеуіш қосып дайындайды. Бұдан бөлек міндетті түрде дастарханда болуы тиіс түшпәраны отбасы отырып барлығы жасайды. Бұл тағамның түрін ежелгі Қытай тиынына ұқсатып дайындап, келер жылдан байлық күтеді. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жансүй, Бейжің.